Елордада ауызсу тапшы. Қазір қолда бар құрылғылар тұрғындарды тіршілік нәрімен толық қамтамасыз ете алмайды. Сондықтан мамандар су қысымын азайтып, амалдап отыр. Тіршілік нәрінен тарығып отырған шаһардың көгалы таза сумен суарылады екен. Адамға жетпеген суды ағашқа құйып ысырап қылып алмаймыз ба? Әріптесім Бекзат Аманов айтып береді. Астанада қазір екі сорғы сүзгі станциясы бар. Оның қуаттылығы тәулігіне 305 мың текше метр. Тапшылықты жою үшін тағы 30 мың текше метр су керек. Осыған байланысты қазір үшінші сорғы сүзгі станциясының құрылысы басталды. Енді экологтар онсызда жетпей тұрған ауызсуды ысырап қылып отырмыз деп дабыл қағуда. Оларды қаланы күтіп ұстауға және көгалды суаруға ауызсу пайдаланылатыны алаңдатады. Мұның дұрыс емес екенін мамандар да растап отыр. Менің ойымша ауызсуды өсімдіктерді ағаштарды суаруға қолдану ол енді мүлдем дұрыс емес. Өйткені ауыз су ол тек қана коммуналдық тұрмыстық қажеттілікке қолданылады және осы тараппен есептелген. Сондықтан көбінесе оны бөлек су қоймаларынан алып суару керек деп дұрыс болады деп ойлаймын. Иә, расымен ауыз су адамның ғана қажеттілігін емес, қала келбетіне де жұмыс істейді. Мәселен, Астана Зеленстрой мекемесі Есіл өзенінен тәулігіне 1 000 000 текше метр су алады. Бір ағашқа күніне 60 литр су құяды. Алайда мамандар суару жұмыстарына негізінен техникалық су қолданылады дейді. Дегенмен ауыз сумен суарылатын аумақтар да бар. Да, мы используем питьевую воду. Я біз ауыз суды қолданамыз. Бірақ қаладағы шағын аудандарға ғана пайдаланылып жатыр. Көлікпен барып суару мүмкіндігі жоқ жерлерге ғана ауыз су құйылады. Мәселен, Бәйтерек маңында 8 гүлзар бар. Сол секілді бір жылдық дақылдарға қолданылады. Иә, қаланың келбетіне қолданылатын ауыз су көлемі көп емес, бірақ бұл жылдар бойы жалғаса берсе арты жақсы болмайды дейді мамандар. Оның үстіне тұрғындар дәл қазір осы тіршілік нәрінен тапшылық көріп отырғанын ұмытпау керек. Сарапшылар су үнемдейтін тиімді технологияларды қолдану керектігін айтып жүр. Сол кезде ауыз су да, аяқ су да адамның пайдасына жұмыс істейді. Бекзат Аманов, Ерлан Орзбаев, хабар 24.